Асхат Тағыберген, жартылай қорғаушы. Қызылорда қаласында дүниеге келген. Жергілікті футбол мектебінің түлегі. Бірақ соңғы үш жылдың ішінде Ақтөбе командасына ойнайды. 2013 жылы ел чемпионы болып атанды. Өмірде Асхат Нұраны үлкендердің айтқанын тыңдау және жастарды тәрбиелеу. Әрине, бұл Ақтөбе қаласы да өзінде, әр қала өзінің әсемдігімен танылады. Ақтөбе қаласы маған да ұнады. Енді өзің туған жеріңе еш нәрсе жетпейді дейді ғой. Туған жер туған жерге қанша дегенмен тартады. Бірақ енді осы жүрегімдегі туған жерімнің орнын екінші осы Ақтөбе қаласы болып танылады. Әрине, енді командада ойнағасын. Бұл Қазақстан біріншілігінде ең үздік командалардың бірі болып келеді Ақтөбе командасы. Өзімнің осындай кішкентай ғана футбол ғұмырымда да ойнағаныма мақтан тұтам Ақтөбе командасында. Енді осындай енді Ақтөбе клубында ойнағасын. Осындай мықты ойыншылармен, мысалға дегенде Марат Хайруллин, Юрий Логвиненко сияқты Қазақстанның белгілі ойыншылармен ойнағасын, өзіңнің күшіңе сеніп, өзіңді қанша соларға тырысқың келеді. Әрине, шамалы прогресс бар деп байқаймын өзімді. Өзімнің кумирім бұрынғы Челсидің ойыншысы, қазіргі Манчестер Ситидің ойыншысы Фрэнк Лэмпард деп ойлаймын. Кішкентайымнан бері соның ойынын көріп, не істеп келе жатырмын. Әрине, енді ол біріншіден еңбектену керек, көп еңбектеніп, еңбектенсең емерсің деп айтады ол қазақ халқымыз. Еңбектеніп, тырысып, осылай өсуге тырысу керек болды. Әрине, мен өзім Абат Айымбетовпен бірге бір комнатада тұрамыз. Енді барлығына да енді өзімнің енді жасымыз ондай арамыз үлкен болмағасын, үлкен деп сыйлайды мені. Сосын өзің ағалық жаңағыдай нелерің жаңа қалай айтады. Сілтемелеріңді айтып, не жаңағыда ағалық ізеттеріңді көрсетіп, сөйтіп жүрміз. Жанкүйерлеріне көпте көп рахмет айтамын. Бұл Қазақстандағы ең мықты, ең жақсы жанкүйерлер деп есептеймін. Әр ойынға стадионды толтырып келіп атқандарына рахмет айтамын. Бізге қай жеңілісте де, жеңісте де қуанышымызды бірге бөліп жатқандарына да көп рахмет айтамын. Саған да рахмет. Сәттілік тілеймін.